Шымкентте бүтіндей бірі университеттің студенттері далада қалдық деп бас көтерді. Жиналған көпшілік сот оқу ордасының лицензиясын кері қайтаруға шешім шығарғанын айтады. Тосын жаңалық төбемізге жай түскенде әсер етті дейді жастар. Ал басқа университетке ауысуға ниет білдіргендерді өзге оқу орындары қабылдамайтынын айтыпты. Бұл Шымкенттегі халықтар достығы университетінің студенттері. Бәрінің көкейінде енді не істейміз деген бір ғана сұрақ. Өткені бірінші семестр аяқталмай жатып, сот оқу ордасын сабағы оқыту құқынан айырыпты. Студенттер сосын басқа оқу орындарына ауысуға әрекеттенген. Алайда семестр бітпей ауыса алмайтындарын білген. Біз өзі далада қалып тұрып қой, бірінші семестр бітпейін, бізді ешкім қабылдамайды. Яғни қабылдау күні бітіп қалған. Бірінші семестр бітсін, екінші семестрін бастап келіңдер, разницасын төлейсіңдер, келіп оқисыңдар деді. Ол жақта разницасы енді жер мен көктей болып тұр. Жеңілдетілген оқу ақысынан өзге студенттердің енді кейбірін жатын орында мазалап отыр. Өйткені оқу жылының ортасында бос жатақхана табу қиын дейді олар. Ал мамандығы сәйкес келетін бір ғана университетте оқу ақысына жеңілдік жоқ екен. Бұл университет өзімізге қолайлы. Баға жағынан да, жатақхана жағынан да, және өз басым 20% скидкамен оқимын. Университеттің басшылығы алғашқы сот сатысы оқу ордасын лицензиясынан айыруға шешім шығарғанын растады. Ұсынысты білім және ғылым министрлігі тарапынан келген комиссия беріпті. Оқу процесінде барлығы дұрыс деген басшылық техникалық мамандықтар бойынша оқулықтар кем деген комиссия қорытындысы болғанын мойындады. Алайда ол кемшілік лицензияны айыруға негіз емес деп отыр. Оқу процес бойынша бізде ешқандай кемшіліктер жоқ. Және студенттерді жұмысқа орналасу бойынша бізде 50%-дан асады. Біз ол шешіммен келіспейміз. Ертеңгі күніне алаңдаған студенттер ауысуды қаламайтындарын айтады. Сот шешімі күшіне енбегендіктен оқу ордасы онлайн режимде студенттерге дәрісті жалғастырып отыр. Себебі басқа оқу орнына ауысқан жағдайдың өзінде оларға осында жүріп семестрді толық аяқтап келуі міндеттеледі екен. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Шымкент.